Доброе утро. Сегодня со мной. Кайрлы таң. Бүгін маған оқушыларым Даниил мен Артур көмектеседі. Назар аударыңыздар, бұзақы ту сыртынан тап бергенде, балалар қалай қорғануы тиіс. Бүгін біз осы жайлы айтамыз. Мұқият болыңыз. Даниил осылай тұр, Албертіндеп көрсетейік. Баланың арқа тұсына шабуылдағанда соққы шабына тиді, сосын бетінен ұрамыз. Қарсыласты өзіңе өңгеріп лақтырамыз. Тағы бір мәрте, мойыннан ораймыз, шабынан бір соғамыз. Бетіне қарай бір соққы, сосын өңгеріп лақтырамыз. Міне жақсы. Уважаемые телезрители, сейчас мы Құрметті көрермен, қазір біз сіздерге балаларға арналған екінші тәсілді көрсетеміз. Қарсы алдыңнан орап шабуылдағанда қалай құтылып кетуге болады? Баланың алдынан аю секілді қысып алғанда, ол өзін қорғай білуі тиіс. Қазір осы әдіспен танысасыздар. Назар аударыңыздар, кеттік. 1, 2, 3. Енді әрі көрсетіп, әрі түсіндірем. Сізді аю секілді қатты құшақтап ұстап алуға тырысса, екі қолыңызбен иегінен мықтап итересіз де, аяқ пен бұтына бағыттап тебесіз. Вот одни из нескольких приемов. Мені осы балалар қауіпсіздігіне қатысты бірнеше тәсілді бүгін сіздерге жеткізуге тырысты. Сіздермен бірге болған Крав Маганың нұсқаушылары және менің шәкірттерім Даниил мен Артур. Назарларыңызға рахмет.